Ал құрметті ағайын, міне домбыра тартудың ең оңай әдісі. Яғни осы әдіс арқылы домбыраны бір күнде тартып кете аласыздар. Міне, алғыс әні барлығы дайын, міне. Сөздері мен сандары барлығы дайын. Тек мына сандарды басып отырасыздар. Үйренуге өте ыңғайлы. 5 болса 5-ші пернені басасыздар, 7 болса 7-ші перне. Міне, мына домбыраның пернесінен санайсыздар ғой, өте оңай. Қазақ осы әні бар. Сосын келесі жақсы адамдар мәні бар, міне. Барлығы дайын тұр. Жақсы адамдар мәні, сөздері мен сандары дайын. Тек бас бармақпен тартып отырасыздар. Өте ыңғайлы. Міне, бас бармақпен тартамыз барлығын деп жазылып тұр. Қазпошта арқылы жібереміз. Тиімді бағада. Тапсырыс берсеңіздер, бір күнде тартып кете аласыздар домбыраны осы әдіс арқылы. Қараңыздар, бағасы тиімді бағада 2500 теңге. Міне, осы бағада жібереміз. Ал кім тапсырыс береді, жекеге жаза қойыңыздар. Я болмаса профильде номер тұр. Ішінде бір ән емес, 5 ән бар. Қазақ осы, алғыс әні, білесіз ғой, алғыс әнін көпшілігі естіп жүрген ән. Көкжиек күн сәулесін таратқанда, бақыт бар көрінбейтін әр ақтанда. Ал кім тапсырыс береді, жаза қойыңыздар.